Петропавлда Отан ағаш аллеясы ашылып, оған жасыл ел жасағы мен Жас Отан жастар қанатының белсенділері қырықтып, алма ағашын отырғызды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған шараға қатысқан қыз-жігіттер қолына күрек кетпен алып, айналаны күл қоқыстан тазартты. Мақсат қала көшелерін көгалдандыру. Жалпы жасыл елдіктер үшін жаңа еңбек маусымы басталға отыр. 450 адам жаз бойы абаттандыру жұмыстарына қатысып, тиісінше жала қалады. Бұл мақсатқа ел қазынасынан 20 миллион теңгеде қаржы бөлініп отыр. Осы іс-шара жастарды табиғатта аялауға тәрбиелейді, және де осындай таза ауа және де серуендейтін жерлердің көбеюіне өз септігін тигізеді деген ойдамын. Болашақта осы жерді әрі қарай көгалдандырып, өз үлестерін қосады деген ойдамын.